Сәлемдерің қабыл. Мынау міне Тарлан Тарбағатайдың Қоңыраба сазы дейтіннен өткеннен кейін мынау Майлы тау дейтін. Мынау шөбінен тас көрінбей қапты деп айтады. Енді сондай керемет шөп шығыпты міне. Осы шөпке аттарымды біраз жайып алайын деп аялдадым. Көріп тұрсыздар ғой, мына шөп өте жұғымды. Одан кейін мынаның шөбін жеген малдың еті де керемет тәтті болады. Негізі осы соғымды осындай жақтан аламыз біз. Жабағы мына шөп. Енді бұл жердің тағы бір қасиеті бар, 9-шы айдан кейін ары қарай тағы көктейді. Міне біреу көгеріп жатқанды көк бетеге дейді міне. Осылар 9-шы айдан кейін жаңбыр тигеннен кейін қайтадан көктей береді астынан. Бұл жердің осындай бір қыстай қара жататын қасиеті бар.